Осыдан 2000-3000 жыл бұрын француздар галлы, итальяндықтар римдіктер, ал қазақтар ғұндар деп аталды. Біздің дәуірімізге дейінгі 823 жылы Қытайды жаулап алған ғұндар шығыс пен батысты, оңтүстікті байланыстырып, әлемдік сауда-саттықты дамытқан ұлы жібек жолын құрды. Осылайша ғұндар империясымен көршілес елдерде әр түрлі тауарлардың өндірісімен ауыл шаруашылығы өркендеді. Ғұндар жолдың бойына қалалар, сауда-саттық пен тынығуға арналған керуен сарайларын салды. Сауда керуендерінің жағдайын жасап, ең бастысы олардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, сол үшін ақалып отырды. Нысана осында тұрғанда, мында атқан жөн. Жарайсың, балам. Ал мен қашан ұрысқа барамын? Балам, асықпа. Әлі көп нәрсені үйренесің. Міне, сенің уақытың да келді. Ертең жолға шығасың. Араб саудагерінің көп емес, бірақ аса қымбат керуеннен қорғайсыңдар. Сенімен бірге біздің екі тәжірибелі жауынгеріміз болады. Мұна атыңның дулығасы ұсқынсыз ғой. Жаңасын сатып алмадың ба? Мұндайлар шамамен 1000 жыл бұрын қолданылған шығар. Саған мұна атаң, ал атаңа оның атасы. Оған одан да бұрынғы атасы сыйлаған болар. Солай ма? Дулыға өзіме ұнайды. Әрі менде 200 бар. Сондықтан екі қолмен де аталамын. Иә, ұлы жібек жолын салған ғұндар қалаған жерінде сауда-саттық жасай алған әрі салықтарда көп болмаған. Және түйелерінің ақысы да көп болмаған. Иә, түйелері үйретілген әрі көп жүк көтер алатын еді. Ал караван айдаушылар нашарлау болған. Оларды қайдан алғаны белгісіз. Жалдау ақысы мардымсыз болған болар. Әй, сенің ұлтың не? Ақымақ. Өзі үйретілген сияқты еді ғой. Бірақ мынау жас сияқты ғой. Не себепті бары жоғы үш жауынгер қорғауды болып жүр. Олардың қауіпсіздігіне мен көп ақша төлеп жүрмін ғой. Менің тауарларым көп емес. Бірақ өте қымбат. Мен сапалы маржандармен саудаласып жүрмін. Неге бұл жол ұлы жібек жолы дей аталады? Қызық екен. Меніңше ұлы маржан жолы дей аталуы тиіс қой. Өзің жақты бекіт. Маған мұна жер ұнамайды. Бұқтырма, айналамызды садақтылар орап алған. Жан жақта жұмыс істейміз. Оралып жүріңдер.
Мәссәған! Артқа! Алға! Артқа! Ал! Уқанты! Қантық. Сен мәссаға! Қантықтар! Керемет атымды өлтірдіңдер, оңбағандар! Жая әскер алға! Жаяу әскер арт жақта. Мәссаға! Сол жақтағы жаяу әскер. Мен саған көрсетем. Біреуі алға шықты. Чу! Ах, сен! Ты сен бұлар мені кедой? Бәрі дұрыс ба? Сен мені сақтай қалдың. Бауырым, сенің атың кім? Адил. Адилла. Рахмет саған, Адилла. Адил. Адилла. Адилла. Thank you.
та. Мессага! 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 Мессага!